Сәлеметсіздер ме, құрметті білімгерлер. Бүгінгі екінші дәрісіміз бұл қызметкерлердің кәсіби дамуы мен адами капиталындағы икемді дағдылардың soft skills орны мен рөлі. Қарастыратын сұрақтарымыз кәсіби қызмет құрылымындағы икемді дағдылардың ерекшеліктері. Екінші сұрақ тұлғаның кәсіби әл-ауқатында икемді дағдылардың орны. Үшінші табысты кәсіби қызмет үшін мамандардың икемді дағдыларды дамыту бағыттары. Түйінді сөздер, мотивация, қызметкерлер, мансап, біліктілікті артыру. Бағдарламалық жасақтаманы дамыту, жаттықтырушының немесе оқытушының және білім алушының бірлескен жұмысын талап етеді. Ол әдетте білім шеберлік схемасы бойынша құралады. Бастау үшін менеджер немесе қызметкердің әлсіз жақтарын анықтайды және жеке даму жоспарын жасайды. Осыдан кейін сіз адамға жақсы теориялық білім беретін қолайлы курстарды таңдап тағайындай аласыз. Бұл бөлікті Equia платформасы арқылы автоматтандыруға және желіге тасымалдауға мүмкіндік болады. Қызметкерлер тестілеуден өткеннен кейін жасанды интеллект тағайындайтын қажетті курстарға автоматты түрде шақырулар алады. Оқыту барысында қызметкерлер тапсырмаларды орындай алады және сұрақтарға жауап бере алады. Бұл практикалық бөлімді қосуға мүмкіндік береді. Осыдан кейін сіз алған дағдыларыңызды бетпе-бет жаттығу кезінде немесе тікелей жұмыс барысында жаттықтыра аласыз. Онлайн курстарды құру кезінде сіз өз тәжірибелеріңізбен әріптестермен бөлісе алатын тәжірибелі қызметкерлерді тартуға болады. Мысалы, мамандар жұмыс уақытын қалай ұйымдастыратынын, клиенттермен қарым-қатынас жасайтын немесе стрессті қалай басқара айта алатын жалпы мәселені қарастыра алады. Курстың соңында сіз soft skills-ті өздігінен дамытуға арналған ұсыныстар тізімін жасай аласыз. Пайдалы бейнелер немесе кітаптар, сарапшылардың баяндамалары мен вебинарлар туралы мысалдар келтіре аласыз. Икемді дағдыларды дамыту мотивацияға тікелей байланысты. Сондықтан қызметкерлерге жұмсақ дағдыларды дамытудың маңыздылығын түсіндіру және белгілі бір дағдылардың болуы мансап құруға және кәсіби тұрғыдан өсуге қалай көмектесетіні туралы мысалдар келтіру маңызды. Технологиялық революция, форсайт болжамдары, жаһандық экономикалық процестер, еңбек нарығындағы жаңа жұмыспен қамту, цифрлық экономиканың өзгермелі әлемнің хиттерінің бірі ретінде әмбебап құзыреттілікке назар аудару жастар алдында түбегейлі жағдайлар туғызады. Жаңа салаларды, жаңа өзекті кәсіптер туғызады. Қолданбалы дағдылар мен академиялық білімге ерекше талаптар қояды. Ерекше мәнге ие болады. Кәсіби дағдылар маманның кәсіби қызметіндегі жұмсақ дағдылар болып табылады. Нәтижесінде жастардың көбісі жоспарын, дизайн, құрама, басқа түрге және мақсатқа ие болады. Ол өзін-өзі танудың, жеке дағдыларын жену стратегиясы қалыптастырудың тек өзінің әлеуетіне, белсенділігі мен тәуелсіздігіне назар аудара отырып, өз болашағын, өз сценарийін құрудың тәсілі болады. Мемлекеттің қамқорлығында үміт сияқты әлеуметтік пессимизм, жанасынан бас тарту осы мәселенің аспектілерін қарастырған және авторлар негізделген соңғы зерттеулер мен басымдықтары талдау. Жастардың кәсіби жоспарын жаһандық қоғамның сын тегеуіріндегі мен жұмыс берушілер мен еңбек нарығының талаптарына сәйкес жеке тұлғаны өзін өзі жүзеге асыру және жетілдірудің маңызды құралы ретінде қарастыра отырып, мұнда кәсіби дағдыларды, соның ішінде soft skills кәсіби болашақтағы және жастардың өсуіне hard skills шешуші рөл атқарады. Ғылыми теориялық және қолданбалы зерттеулерге шолу жасау қажет деп санаймыз. Гарвард университетінің материалдары бұған дәлел. Адамның кәсіби мансабының 85%
soft skills-ға байланысты. Кәсіби дағдылар оғымын анықтауда және оның мазмұнын ашуда көптеген нұсқаулар бар. Кейбір soft skills және икемді дағдылар синоним ретінде түсіндіріледі. Немесе керісінше мағыналы, мағынасы адамның жеке қасиеттерінен бастап, айналадағы адамдармен тиімді қарым-қатынас жасауға қосымша білім дағдылар мен дағдыларға дейін өмірдің негізгі құзыреттеріне дейін болады. Осыған байланысты бұл адамдарды нақтылау қажет. Soft skills ағылшын тілінен аударғанда икемді дағдылар жұмыс процесінде табысты қатысуға және жоғары өндірілікке жауап беретін мамандырылмаған кәсіби емес дағдылар кешені болып табылады. Назар қойып тыңдағандарыңызға рахмет.